Алматыдағы шипажай маңында болған тікұшақ апатына байланысты бүгін брифинг өткізді. Журналистермен болған кездесуде бас маман апаттың үш түрлі себебі болуы мүмкін екенін айтты. Жандос Айтбайұлының репортажы. Ауа райы қолайсыз болды дейді. Техникалық ақаулар болуы мүмкін дейді. Және ұшқыш қателік жіберуі мүмкін дейді. Бірақ өте тәжірибелі ұшқыш Валентин Шитов бұған дейінде осы еврокоптер 130 ұшағымен бірнеше сағат әуеге көтерілген. Бірақ апат айтып келмейді дейді ғой. Дәл осы Алатау шипажайының маңында кеше болған тікұшақ апатының қазір зерттеу және тергеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Бейсенбіде Алматының ауа райы алабұртып тұрды. Түс ауа қаланы қара тұман басып, кешке қарай қаралы хабар жетті. Боралдайдан ұшып шыққан еврокоптер 130 тікұшағы үлкен Алматы көлі маңындағы қону алаңына 10 шақырым қалғанда жерге құлаған. Тікұшақты басқарған 50 жастағы Валентин Шитов басынан алған ауыр жарақат салдарынан жедел жәрдем жеткенше көз жұмды. 27 лет знакомый. Мен марқұмды 27 жылдан бері танимын. Отбасымызбен араласамыз. Оның қазасы өте ауыр тиді. Адамгершілігі өз алдына, Валентин өзінің кәсібіне адал жан еді. Ол кәсіпқой ұшқыш, бар білгенін шәкірттеріне үйрететін мықты ұстаз еді. Шитовтың шәкірттері қазір шекара қызметінде жүр. Күтпеген жерден болған апат бәрімізді есеңгіретіп тастады. Валентин Шитов Саратов жоғарғы әскери авиациялық ұшқыштар училищесін тәмамдап, Гагарин атындағы әскери әуе академиясында білім алған. Ең алғаш Атырауда Ми-8 ұшағымен әуеге көтерілсе, кейіннен әскери шекара қызметінде жұмыс жасаған. Осы еврокоптер 130 тікұшағымен де 200 сағаттық көрсеткіші болған. Адамдарды алып кету үшін ұшқан болуы тиіс. Бірақ құлаған ұшақтың ішінде ұшқыштан басқа ешкім болған жоқ. Өте тәжірибелі маман болатын. Қазір жан-жақты тексеру жүргізілуде. Қара жәшікте ашылды. Тікұшақтың сынған бөлшектерінде арнайы орындарға жеткіздік. Енді нақты себепті анықтаймыз. Осы оқыс оқиғаға байланысты Азаматтық авиация комитеті еврокоптер 130 тікұшағы тиесілі SkyService әуе компаниясына уақытша шуға тыйым салды. Бүгін аталған компания басшылары да тікұшақтың осы жылдың 9-шы қаңтарында Аэроэксперт серіктестігінің орталығында техникалық тексерістен өткенін және ұшақтың иесі Таулогистиковай компаниясы екенін мәлімдеді. Ұшақ борт иесінің тапсырысымен әуеге көтерілген. Әзірге сала мамандары жан-жақты тексеру жұмыстарын жүргізуде. Барлық сараптама қорытындысы дайын болған соң нақты ақпаратты жеткізетін боламыз деді. Жандос Айтбайұлы, Валентин Лобанов, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.